Сәлеметсіздер ме? Облыстық балалар техникалық шығармашылығы орталығының ОБТШО ТВ арнасы әзірлеген қараша айының жаңалықтар топтамасымен таныс болыңыздар. Студияда мен Маликова Аяулым. Алда көретін жеріңіз. Ағымдағы жылдың 9 қараша күні облыстық балалар техникалық шығармашылығы орталығында электропаяльник арқылы дәнекерлеу жұмыстарының әдісі тақырыбында әдістемелік семинар өтті. Семинар мақсаты орталық педагогтері арасында іс тәжірибе алмасып, өзара әдістемелік көмек көрсету, техникалық шығармашылықты дамыту. Семинар соңы орталық педагогтеріне арналған спорттық шарамен жалғасты. Ағымдағы жылдың 20-21 қараша күндері Дарын қосымша білім беру орталығының ұйымдастыруымен жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық ғылыми жобалар конкурсының облыстық кезеңі өтті. Облыстық балалар техникалық шығармашылығы орталығы атынан қатысқан Жұрмағанбетов Алияр, Турсунова Меруерт, Юмдасова Элиза, Губайдулина Элеонора сынды оқушыларымыз жүлделі орындарды иеленді. Облыстық балалар техникалық шығармашылығы орталығында ОБТШО Атана көзімен атты іс-шарасы ұйымдастырылды. Шараның мақсаты орталықтың үйірме жұмыстарын, материалдық базасын ата-аналарға таныстырып, балаларының қалай білім алып, жұмыстанып жатқанын көрсету болды. Шара барысында ата-аналар үйірмеге балалармен бірге қатысып, үйірме жұмыстарын орындап көрді. Ағымдағы жылдың 30 қараша күні орталығымызда республикалық қосымша білім беру педагогтеріне арналған білім жетілдіру курсына қатысып келген қосымша білім беру педагогтері Айбулат, Айбек, Муканов, Шумабек, Бежанов, Ақан әдістемелік семинар өткізді. Семинар мақсаты білім жетілдіру курсынан алған білімдермен бөлісу, іс тәжірибе алмасып, өзара әдістемелік көмек көрсету болды. Осымен қараша айының жаңалықтар топтамасы тәмам. Бізбен бірге болыңыздар. Амандықта жүздесейік.